Свет апай, Мэй Маск өзін тек қана Илон Масктың анасы деп айтуға рұқсат бермейді. Мен Алматыда онымен таныстым. Мысалы, сахнада сен 3 баласының да есімдерін атау керексің. Ал сіз ше? Сізді бәрі Димаштың мамасы, Димаштың анасы деп айтып жатады ғой. Раушан мен Мансұр ренжімей ма? Жоқ, ренжімейді. Оларда Димаштың қарындасы, Димаштың інісі деген атқа тіпті қуанады. Сондықтан ренжімейді. Ол қашан басталды? Димаш сол ең алғаш рет жас қанатқа қатысты, осы Ақтөбеде, Астанада. Астанада өтті жас қанат. Мұрат Ергалиев, Александр Пономарев деген өте мықты музыка саласында керемет продюсерлер бар болатын. Қазір өкінішке орай коронавирустың кезінде екеуі де дүниеден өтіп кетті. Сол кісілердің шақыртуымен Димаш жас қанатқа қатысты. Содан бастап оны барлығы біле бастады. Қазақстанда өте танымал болды. Сол кезде Димаштың папасы, Димаштың мамасы, Димаштың атасы, әжесі деген атауларға біз жаймендеп үйрене бастадық. Одан кейін Славян базарына барды. Славян базарында бүкіл жаңағы ТМД елдеріне танылып бастады. Кейін әрине Қытайда өткен I'm Singer байқауында әлемге кеңірек танылды. Сол кезде Димаштың мамасы, Димаштың папасы ғана емес, бүкіл әлем қазақтың отбасы, қазақтың мәдениеті, қазақтың бренді, қазақ халқы, тыныс тіршілігі қандай екен, олардың туыстық қарым-қатынастары қандай, қарындас деген кім, інісі қандай, соның барлығын жаймендеп үйрене бастады. Біздің де құлағымыз үйренді. Біздің ғана баламыз демейді, бүкіл қазақтың аналары біздің баламыз, біздің немереміз дейді қазақтың әжелері. Сондықтан елдің баласы болып жатыр. Ол шүкір, оған өте қуанамыз, қуаныштымыз. Қалай ойлайсыз, Димаш Қытайға I'm Singerге бармаса ше, осындай әлемдік танымалдық болушы еді ме? Әрине, бұл жерде Қытай еліндегі үлкен жоба ғой I'm Singer. Оның аудиториясы өте үлкен. Кез келген өнерпазға танымал болуға үлкен мүмкіндік ол. Әрине, ол жерде бірақ сол мүмкіндікке сай өнер көрсетуің керек. Сенің соған лайықты талантың болу керек. Лайықты білімің болу керек. Себебі өте бір әлемдік деңгейдегі мықты музыканттармен жұмыс жасайды қазір Димаш. Соның барлығына лайықты сенің білімің, дарының, талантың болу керек. Ол Димаштың ойы болды ма? Славян базарына бару, I'm Singerге бару. Өзінің ойы, өзінің шешімі, біз тек қана қолдадық. Сондықтан Димаш Қытайға барып осы жобаға қатыспағанда да бәрібір ол осы музыка саласында үлкен жетістіктерге ұмтылатын еді, жететін еді. Бірақ әрине I'm Singer байқауына, осындай байқауды жасаған Қытай мемлекетінің Хунан ТВ арнасына, телеарнасына, I'm Singerдің барлық шығармашылық ұжымына үлкен рахмет айтамыз. Димаштың космодромы сонда Хунан ТВ, е? Әрине, жаңадан шығып келе жатқан кезінде сол Хунан ТВ-дағы әдемі байқауға қатысты. Бұрында Қанат аға мемлекеттік қызметте жұмыс істеді, Ақтөбеде. Қазір Димаштың продюсері.
Иә. Практика көрсеткендей, продюсер мен әнші көп жағдайда келіспей қалады. Вот Димаш пен Қанат аға қалай осындай сұрақтарды шешеді мысалы? Бұл жерде Димаштың продюсері емес, Димаштың әкесі ғой. Әкесі және продюсері. Әкесі ол продюсері дегеннен гөрі әкесі деген дұрыстау. Сосын Димаштың бүкіл жаңағы жұмысына бақылау жасап, көмектесіп отырады ғой. Ол жаны ашып, өзінің баласы ғой енді. Соның кез келген бастамасын қолдап, бүкіл жағдайын жасап отыр. Сондықтан продюсерден гөрі кәдімгі әке ретінде арасында енді келіспеушілік дегендер болмайды. Себебі ешқашан Димаштың қандай ойы болса да қолдаймыз біз. Ол қандай таңдау жасаса да біз соны қолдаймыз. Сондықтан кейде бір ескертулер айтамыз әрине. Сен жаңағы мысалға мына жол көп жұмыс жасап кеттің, сен кішкене демалып ал. Болмаса сен осы концертте міне мынадай дүниені орындағаның жақсы болар еді деген сияқты жалпы әшейін күнделікті өзіміздің бір сондай жалпы кез келген ата-ана баласына қандай ескертулер жасайды, соның барлығын айтамыз ғой. Бірақ енді ең бастысы баласы мен әкесінің арасындағы қатынас қой ең керегі. Екеуінің арасында өте бір керемет енді. Бірін-бірі көрмесе сағынады, бірін-бірі күніге бірнеше рет сөйлесеміз. Ол кез келген ана мен баланың, әке мен баланың арасында қарым-қатынас. Жетістіктің, табыстың құны ол орысша айтқанда жертва, да? Ты все равно чем-то жертвуешь. Денсаулық, да, может быть, ұйықтамайсың, әке шешеңді көрмейсің, да, жеке өмірің жоқ, мысалы, да, вот әртүрлі жағдайлар болады. Димашта да сондай бар ғой, иә? Әрине бар, себебі Димаш деген кейде бір өздері есептеп айтқан, айына 78 сағатта ұшқан екен, тек қана. Бір айда. Сондай бір жағдайлар болады. Әрине көп жұмыс жасайды. Димаштың ең бір біздің уайымдайтын тұсымыз, ол көп жұмыс жасайды. Оның концерттік шығарма түсірілімдері өте көп. Әрбір концертке шығып бір 5 минуттық ән айту үшін әнші мықты дайындалады. Ол ұзақ уақыт сол материалды, музыкалық материалды жаңағы талдап, оны жаттап, оқып, оны студиялық жұмыстар, оркестрлармен, жаңағы музыканттармен, бэндпен жұмыс жасайды. Сол 5 минуттық шығарманы сахнаға халықтың алдына алып шығу үшін ол бірнеше ай жұмыс жасайды. Оның арасында ұйқысыз түндері бар. Оның арасында ел мен елдің арасында ұшатын жаңағы сапары бар ұшақтағы. Уақытымен тамақ ішпей қалады. Уақытымен демалмайды. Кішкене бір сәл ұйқысы режиммен түнде ұйықтап, күнді жұмыс істейтін жаңағы жағдайлар болса екен дейміз. Оның барлығы музыкант үшін өте бір арман ғой, шын мәнінде жақсылап жұмыс жасайтын адамдар үшін. Димашқа да жетіспейтіні сол демалыс, дұрыс ұйқы, уақытылы тамағы. Үнемі басында ол бір нәрсені ойлап жүреді. Перфекционист, иә, сонда Димаш? Үнемі ойлап жүреді. Ол тіпті ұйықтап жатып та өзінің барлық жоспарларын ойлап жатады. Өзі денесі демалғанмен санасы демалмайтын жағдайлар болады. Сондықтан жаңағы өзің айтқан құрбандық деген міне осы. Сіз оған қандай кеңес бересіз Димашқа? Ұйықта дейміз, уайымдаймыз, ұйықта дейміз, демал дейміз. Астанаға келгенде рахаттанып, үйдің тамағын ішіп. Астанаға келгенде не істейді сонда? Тек қана үйде отырады, е? Жоқ, бұнда келгенде де отыра алмайды. Өте бір Димаштың бір сондай қасиеті, тынымсыз, тек еңбектене береді. Ол тіпті демалған күннің өзінде де бір күн, мүмкін 2 күн үйде демалар, 3-ші күн ол үйге сыймайды.
ол барып осы жақтағы Астанаға келгенде өзінің достарымен кездесу керек, музыканттармен кездесу керек. Одан қалды даже, егер қолы бос болса, спортпен айналысу керек, міндетті түрде тренировкалары бар, соған жүгіреді, суға жүзеді, фитнеске барады. Бос отырмау керек ол үшін. Музыкант үшін ең мықты нәрсе формада болу ғой. Формада болып, үнемі физикалық тұрғыда, жалпы дауыс аппараты барлығы формада болу керек. Яғни бәйгеге қосатын ат сияқты қашанда жарамды болу керек қой. Сондықтан сахнаға әдемі болып, әдемі киімді киіп шығу, оның артында үлкен еңбек жатыр. Күн түн демей дайындалған керемет мықты дайындық жатыр. Димаштың перфекционизмі, ол сонда сіз тәрбиеледіңіз ба? Осы вот это качество, это ваше воспитание? Енді үйдегі тәрбиеге де байланысты, бірақ соңғы жылдар ол өзін өзі тәрбиелейді. Ол үлкен жауапкершілікті сезінеді, бүкіл елдің алдында, халықтың алдында. Қазір қазақтың атынан шығып жүрген сондай жаңағы әнші болғасын жерде, ол міндетті түрде үнемі өсіп отыру керек, дамып отыру керек. Соның барлығын уайымдайды. Өзін өзі тәрбиелеп келе жатыр соңғы жылдар.